Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен, эфирде Иман Шуағы. Бүгін мұсылманның қасиетті құлшылығы намаз жайында әңгімелейміз. Студиямыздың қонағы, исламтанушы Әзірет Сұлтан мешітінің наиб имамы Ғазиз Ахмет. Қош келдіңіз. Рахмет. Ең әуелі намаз оқудың осы дүниелік және ақыреттік пайдаларына тоқталып өтсек. Әлхамдулилла, уассалату уассаламу аля расулилла. Бұл намаз оқудың дүниелік және ақыреттік пайдалары деген бұл расында маңызды. Өйткені бір нәрсенің маңызы келу үшін де сол істің өзі маңызды болу керек негізі. Бірінші көретініміз бұл намазымыз Алла Тағаланың бізге әмірі, діннің негізгі тірегі. Ал намаз жоқ адамның діні бос деген сөз. Сондықтан біз көреміз Құран Кәрімде инна салата танха анил фахша вал мункар дейді. Намаз арсыздықтан және жамандықтан тыяды дейді. Бұл жерде жамандық деп аударып отырғанымыз Аллаға қарсы келетін істерді айтады. Енді көреміз намаздың өзінің қасиеті не екен? Арсыздық жолымен Аллаға қарсы келетін үлкен күнәлі. Мысалы, арақ ішу болсын, ұрлық жасау болсын, ұрлау, зорлау, тонау деген секілді істердің баршасынан жаңа намаздың өзі тоқтатады. Бес уақыт намаз оқып жүрген адам мұндай істерге бара алмайды. Ең бірінші бұның басы жанындағы адамдардан ұяла бастайды негізі. Мен намаз оқып жүріп, мына істі істеуім ұят қой деген секілді солай-солай өзі тоқтай бастайды. Кейбір адамдарымыз айтып жатады ғой. Мен бірінші жаңағы ішетін арағымды қойып алайын. Мынандай істерім бар еді, соны тоқтатып алайын, өзімді дайындайын рухани, содан кейін барып намаз бастайын дейді. Жоқ, намаз бастасын, намаз өзі тоқтатады. Бұл Алланың уәдесі солай. Ал енді адамды дүниеде осы жаман істерден аулақ қылып жүрген намазымыз, бұл ертең ақыретте де жүзіміздің жарық болуына себеп болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадис шарифінде ертең қиямет күні адамдар тірілген уақытта ең бірінші сұралатын сұрақ осы намаз болады деп айтқан. Егер оның намазы толық болған болса, басқа істерінің барлығы оңайлайды. Ал кімнің намазы толық болмаса, онда басқа істерде жаңағы кереге кете бастайды деп айтқан. Сондықтан осы намазымызға бекем болуымыз керек. Намаз адамдар арасында бұл дүниеде жақсылыққа жеткізгені секілді ақыретте де жүзін жарқ қылатындығын осы жерден көреміз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам намаз діннің тірегі деп айтты. Біз мынаны білейік, намазы жоқ адам діні бос деп айттық қой жаңа. Демек, қаншама адам мен мұсылманмын деп жүрген болса да оның көкірегі бос болады адам. Өйткені намаз осы адам толтырады. Адамның көкірек көзін, жүрек көзін ашатыны осы намазы. Адам намазды қойған уақытында немесе намазды оқымаған уақытында үнемі әлсіреп, күнәлі істерге ұрынып отырады. Мысалы көреміз, көп адамдарымыз біздің құдадан ұят болады, немесе елден ұят болады деп күнәлі іс болса да соны алға қойып, жаңа діннің ісін артқа қоюының себебі неде деп ойлайсыз? Осы намазының жоқтығынан, намазды оқымағандықтан, намаздың қадір қасиетін біле алмағандықтан, намаз өзі бұл дүниеде адамға жақсылығын алып келетіндігін түсіне алмағандығынан болады. Расында дініміз намазды негізгі шарт етіп қоюының себебі де адамның негізгі мақсаты да өз жаратылыс мақсаты құлшылығы еді. Сол үшін осыны негізгі мақсат қылып қойды. Қарайық, егер адам қаншама жыл өмір сүріп те намазын оқымайтын болса, дін туралы ешқандай түсінігі дұрыс болмайды. Адамның үлкен көкейі бос болады. Бір жасы 70-ке келген адамның өзі бір діни пікір айтқан кезде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам туралы айтқан кезде, мысалға бір жағымсыз сөздерді айтып қалып жатқан уақытын байқайсыз. Мысалға дейік, арақ ішіп отырған адамды көрсең де ештеңе етпен пайғамбар да ішкен арақ қой деп жатады. Бұл не екен? Адамның ешқандай діннен хабарының болмауы деген сөз. Пайғамбарға арақ ішті деп айту бұл жала мысалға. Ал егер бес уақыт намаз оқып жүрген адам ең болмаса намазға жамағатқа барған уақытта уағыз тыңдау арқылы басқа арқылы жайде ғылымы арта берер еді. Намаз негізгі болып тұрған осы жерден де көресіз. Өйткені жаңағы адамның руханиятының жоқтығы әрі намаз оқымай жүргеннен кейін білім алуға да талпынбауының себебі де осы болады. Адамның дүниедегі жақсы істерінен құр қалады. Ал енді намаз оқып жүрген адам үнемі жақсылыққа ұмтылу арқылы руханият дамып отырғаннан кейін адамгершілікті үнемі есептейді. Адамның ар намысы, ұяты деген нәрсе қай жермен тұратындығы адам өзі ішпен есептеу үшін соны қозғап тұрушы бір күш керек. Бұл намаз бұл, онсыз болмайды. Бұл міндетті түрде намазын оқып отыру керек адам. Соны үшін намаздың дүниедегі пайдасы осы адамды жақсылыққа жеткізу болып табылады екен. Ал намаз жәннаттың кілті деп жатамыз. Жаңағы намазын жаңағы қаза етпеген мұсылманның ол жақтағы дәрежесі қалай болады? Намазды толығымен орындап отыруы деген бұл адамның расында дүниедегі берекесі бұл.
рухани береке бұл білінбейді. Ал ақыретте егісіне келетін болсақ, адамның намаздан асқан, Алланың парызын өтегенен асқан бір қайырлы ісі болмайды. Сондықтан бұл намазы иншалла Алланың алдында құтылуына себеп болады. Ең үлкен себепкері құтылу осы. Құран Кәрімде де аят бар, тозаққа кіргендерден сұралады дейді. Сендер не үшін тозаққа кірдіңдер? Не себеппен тозаққа түсіп қалдыңдар деген уақытта, қалу ләм нәку минәл мұсаллиін дейді. Біз намаз оқымаушы едік деген ең бірінші сөздері осы болады деп айтқан. Демек не екен, намаз тозаққа түсіріп жіберетін үлкен күнәлі іс бұл намазы бірінші. Сол үшін намазын орындап отыру керек болады. Ал намазды енді бастап жүрген адам басы неге мән беру керек? Намазды енді бастаған адам не нәрсеге мән беру керек? Біз ең бірінші мұнан айтайық. Адам намазды бастаған адам дұрыс оқылуы қалай осыға мән берсін. Ең бірінші, намазды дұрыс оқу, қай жерде не оқу керек, парызы қайсы, сүннеті қайсы, осыны жақсы үйренуге тырысу керек. Бірінші мәселе, екіншісі, намазды уақытысында оқуға тырысу керек. Бұл ең үлкен нәрселерді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан ең исламдағы ең абзал іс не деп сұраған кезде, ас-салату аля уақтиха деген, уақытысында оқылған намаз деп айтқан. Бұдан асқан жақсы іс болмайды. Жаңадан бастаған адамдарымыз кейде көреміз, намаздарын осы үйренгеннен кейін уақытылы оқып жүрейін дейді, уақытылы оқуға талпынып жүреді. Бірақ не оқып жүргенін білмейтін адамдарымыз бар. Парызы мен сүннетін ажырата алмайтындар бар. Бір жерде отырған кезде не оқу керек, тұрған кезде не оқу керек, оны ажырата алмай жүреді. Ең алдымен кез келген істі істеместен бұрын әл-амалу биля әлмен джинаях дейді. Дінімізде білімсіз бір нәрсені іске асыру, жұмыс істеу, білімсіз амал ету деген бұл қылмыс деп айтқан. Соны үшін екен, ең бірінші соны жақсы біліп алсын, үйреніп алсын, содан кейін уақытылы намазын оқып отыруға тырыссын. Ең үлкен айтар өсиетімізде осы, оның ең үлкен ісі осы болып есептеледі екен. Намазды мынау немқұрайлы оқу, немесе оны тастап кету қандай жағдайларға алып барады және шариғатымыз не дейді ол туралы? Намазды немқұрайлы оқу деген бұл негізі мұсылманның сипаты емес. Немесе тастап кету деген одан бетері енді. Бұл намазды немқұрайлы оқуды Құран Кәрім мұнафықтардың ісі деп айтқан. Кейде бір оқиды, бір оқымай сөйтіп жүріп, кейде адамдар көріп тұрған уақытында ұят болмасын енді деп оқи салатын халге келеді. Адамдар жоқ болса оқымай қоя салатын халге келеді. Солай-солай жүріп-жүріп бұл 200-лерді қатарына қосылады барып. Ал енді бұл қатарға қосылмас үшін үнемі 5 уақыт намазын уақытысында оқуға талпыну керек. Және мүмкіндігі бар болатын болса үнемі жамағатпен оқуға тырысу керек. Сонда адам сол қалыпта өзі қалыптасып отырғандан көреміз. Намазды тастау деген нәрсе адамды бірінші күпірлікке алып барады ең үлкен істерден. Мысалға дейік, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өзінің хадис шарифінде адам мен күпірліктің арасындағы қорғаны намаз екен бұл. Намаз соң адамды күпірлікке жібермей тұрады. Бұл жерде күпірлік деген үлкен күнәлі істер. Мысалға дейік, адам намаз оқып жүрген адам жаңа жоғарыда айта кеткеніміздей арақ ішуден, зина жасаудан тыйылады дедік қой. Үлкен кедергі осы еді. Ең болмаса адамдардан ұят қой, мен намаз оқып жүрмін деп адам тыйылып жүрген еді. Намаз кеткеннен кейін адам рухани әлсірейді, күнәлі істерге бет алады. Жаңағы кедергі деген осы, адам намазын қойған уақытта күнәлі іске беттеді. Жалпы намазды тастау дегеннің өзі үлкен күнә негізі. Ал енді оның нәтижесі алып баратын жағы одан да бетер болып табылады. Сондықтан адамды арлы намысты қылып, рухани сезімін оятып ұстап отыратын намаз болғандықтан намазға бейжай қарауға болмайды. Намазды үнемі өтеп отыру керек, және уақытылы өтеу керек. Кейбір адамдарымыз сұрайды. 5 уақыт намаз оқуды тоқтатқан адам күнәлі бола ма деп. Оны тоқтатудың өзі үлкен күнә оны. Тоқтатпау керек. Кейде болады. Бір адамдар 5 уақыт намаз бұрын оқып жүрген, кейін қойып кеткен. Соны айтып жатады, бұрын оқушы едім, қазір қойып кеттім деп. Бұл не деген сөз? Бұрын бір жақсылықтар істеуші едім, тастап кеттім деген. Сонда ол нәрсесі адам бұрын оқып жүрген, қазір тастап кеттім дегеннен көрі, бұрын білетін едім, осын жалғастырайын жүнемі деп адам талпыну керек қайта. Бір ортада белгі себептерін оқи алмай қалдым, бірақ жалғастырайын деп, барынша жалғастыруға, соны жалғастырып отыруға өйткені ізгі іс. Ізгі іс болғаннан кейін әрі ол адамның мойнында парызы. Адам күнделікті, мысалы бір адам айтпайды ғой, бұрын тамақ ішуші едім, қазір тамақ ішпейтін болдым деген нәрсені айтпайды ғой. Аштан өлмеу керек, тамақ ішеді адам. Ал бірақ Алланың парызы келген уақытта жаңағы тастап кететіндігін көресіз. Бұл да немқұрайлықтан, әрі
сол нәрсенің қадыр қасиетін дұрыс түсінбегеннен болады. Соның үшін бұл нәрселерде үнемі Алланың парызы деп, өзіне пайдасы болсын, пайдасы болмасын, оны түсінсін, түсінбесін, Алланың парызын өтеуге адам міндетті. Бұл құл екен. Адам Алланың құлы болғанда Алланың әмірін үнемі орындауға мәжбүр болады. Осы ретте құлшылығымыздың мінсіз орындалуы үшін қандай амалдар жасасақ болады? Құлшылығымыз мінсіз орындалуы үшін негізі алғы шарттардың бірі қоршаған ортаның жақсы болуы. Егер адам намаз оқып жүрген адамдармен, жақсы салихалы адамдармен бірге болған болса, бұл адам үнемі құлшылығын да уақытылы оқиды, әрі жақсылыққа шақырып бірін-бірі үнемі Алланың парызын уақытылы өтеп отыруға тырысады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисі бар: «Әл-мар'у аля дини халилихи» дейді. Адам өзінің досының дінінде болады дейді. Сіздің досыңыз кім болса, демек сіз өзіңіз де содансыз деген, соның бірісіз. Бес уақыт намаз оқитын адам мен арақ ішіп жүрген адам ешқашан жақсы дос бола алмайды. Өйткені олардың бағыттары бөлек. Тура сол секілді адам өзінің қоршаған ортасы, айналасындағы өзінің достары баршасы осындай намаз оқитын жақсы адамдар болатын болса, құлшылықта адам мінсіз орындауына алып келеді. Өйткені бірі оқи алмай қалғанда екіншісі жүр намазыңды оқып ал. Немесе отырған болса әңгімелесіп, дәрет алайық жүріңдер, намаз оқып алайық деп бірін-бірі жақсылыққа шақыратын болса, мен негізгісі осы. Қоршаған ортаның ең салихалы орта деген осы болады. Ал енді өзінің жеке қалған уақытта талпынысы үнемі Алла Тағаланың көріп тұрғандығын сезінуі. Мені Алла көріп тұр, неге намазым кешіктіріп отырмын деген секілді адам өзі іште есе болатын болса, бірден құлшылығын мінсіз Алла Тағаланың көріп тұрғанын сезіне отырып орындауына себепші болады. Ал түнгі тахаджуд намазының пайдаларына тоқталып өтсеңіз. Түнгі тахаджуд намазы Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға тікелей әмір еді, басқаларымызға сүннет. Бұл тахаджуд намазын арасында оқыған адам түнде намаз оқығандардың күндіз жүзі жарық болады дейді. Күндіз жүзінің нұрланып тұрғанынан адамның сезінуге болады осы. Және бұл нәрсе парыздан бөлек қосымша бұндай ізгі істерді орындау деген адамның руханиятын арттырып отырғандықтан, оның ризық нәсібесін арттырған адамның өмірі берекелене түседі. Дүниедегі белгілері осы адамның өмірінің берекелі болуы, ал ақыреттегісі енді ол Алланың алдында үлкен сауабы расында. Сондықтан шамасы келген адамдар Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның осы сүннеті тахаджуд намазын орындауға талпыну керек. Мына нәрсені білейік. Парыз намаздарды кешіктіру немесе бұрын оқып кейін қалдырып кетуден деген ол орны былай тұрсын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям түнде намаз оқып жүріп, сол намаз оқуды тоқтатқан адамның өзін жазғырған. Сен пәленше секілді болма, ол түнде намаз оқып жүрді, онысын қойды деп айтқан. Нәпіл намаздың өзін. Демек не екен, біздің парыз намазымыз оның жанында әлде қайда орын үлкен екендігі. Осы кейбір жастар жаңағы ата-анам намаз оқымайды деп жатады. Ал намаз оқымайтын адамды жалпы кәпір деп айтып дұрыс па? Біз енді жастарымыздың қазіргі мәселелері де осы. Бізде енді тәуелсіздік алғаннан кейін кейінгі жастарымыз намаз оқуды бастап кетеді, бұрынғыларымыз әлі бастай алмай жүргендер бар арасында, ата-аналарымыздың арасында көпшіліктің. Енді біз мына нәрсені білейік, намаз оқымайтын адамды кәпір деп айта алмаймыз. Өйткені бұлардың біз жүрегін білмейміз ғой, иманы бар ма жоқ па. Кәпір деген тікелей иманға қатысты болады. Ал енді намаз оқымау деген үлкен күнәлі істерден Алла Тағала олардың бұл күнәсін қаласа кешіреді, қаласа ол үшін жазалайды. Бұрынғы уақыттарымызда Ханафи мазхабының ғұламаларының қолданған пәтуаларын көретін болсақ, намаз оқымайтын адамдарға жаза қолданғандығы бар. Яғни бұл сол жердің қазысы, не үкім шығарса сол болады деген. Не айыппұл сала ма, дүре соқтыра ма, қамап тастайды ма, өздері біледі деген сол жердің қазысы, сол жерге лайықты пәтуа береді деп жаңағы үкімді қойғандығын көреміз. Ал енді жаңа ата-анамыз мәселелері бар. Ата-аналарымыз намаз оқымай жатады, оған кейбір жастарымыз наразылық танытады. Мен дұрысын айтсам да, былай деп түсіндірсем де түсінбейді, айтқанымды орындамайды деген секілді наразылық білдіріп жатамыз. Бірақ біз мына нәрсені білейік. Бір кісі әлі иманды дұрыс түсінбеген адамға сіз барып намаз оқы десеңіз, ол оқи салмайды ғой. Бұның демек не екен, адамға бірінші иманды түсіндіру керек, иманның не екен. Әрбір үйінде уағыз айтушы адам, бала шағасын, әйелін жаңағы намазға келтірем деген адам дін туралы адамның сенімін түзеу керек, иманды.
ахиреттің бар екенін жеткізу керек. Иманның алғы жеті шартын түсіндіріп өту керек. Сол уақытта оған көзі жеткен уақытында, Алла Тағаланың көріп тұрғандығын өзі сезінген уақытында, ертең ахиретте бұл ісімізге жауап береміз ғой деген уақытта адам Аллаға жаққысы, ұнағысы келеді, бірден өзі сұрай бастайды. Мына намаз үйренейік қалай болады? Бірінші нені оқуымыз керек деген секілді осындай нәрселерді өздері сұрай бастаған уақытында намазын адамды бастатып үйретіп береді. Ал енді ата-ананың баланың айтқанын істеуі деген ол мүлдем ауыр нәрсе. Ата-анаға бұл ауыр келеді. Мысалға өзінен қаншама жас кіші баласы келіп, сен намаз оқу деген кезінде адам көтере алмайды. Бірақ оғындай кісілерге сөз өтетін адамға айтқысы керек. Ұстазға болсын, ауылдың имамына болсын, немесе беделді соларға сөз өтетін адамдар болса, соны бір айтсаңыз деген секілді айтқыздырып, намаз оқуына жаңағы себебін тигізу керек. Бірақ намаз оқымайтын адамдарды кәпір деп оны басып айтудың қажеті жоқ ондай нәрсені. Өйткені бұл нәрсе үлкен күнәлі істерден рас, бірақ соның барынша біздің міндетіміз намаз оқуын үйретуге талпынуымыз керек. Ендеше біздің ең маңызды ісіміз, ең маңызды құлшылығымыз осы намаз болғандықтан намазға өте сақ болуымыз керек, мән беруіміз керек барынша. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сондықтан көзімнің қарашығы болды деп айтқан бұл намазды. Намазды көзінің қарашығындай қарап уақытылы өтетін болса, адамды Алла Тағала дүниеде берекелі өмір сүруіне, сол намаз арқылы берекелі өмір сүруіне себепкер қылады. Қияметтің күнінде иншалла жүзін жарқ қылады екен. Сол үшін намаздарымызға иншалла сақ болайық. Әңгімеңізге рахмет, уақыт бөліп студиямызға келгеніңізге мың алғыс. Бүгін бізбен сұхбаттасқан исламтанушы Әзірет Сұлтан мешітінің наиб имамы Ғазиз Ахметов. Екі дүние игілігін уысымызға түсіріп, Раббымыздың разылығына жеткізетін құлшылығымыздан айырмасын. Кездескенше, дін аман.